Табиғат өнер білім балалар өзімен дәл осы тақырып аясында Көбеев атындағы нөмірі 56-шы жалпы орта мектебі семинар өтті. Семинар өткізді, оған қаламыздағы білім ошақтарының басшылары мен ұстаздар қатысып, табиғат аясында өткен ашық сабақтарға баға берді. Сондай ата-аналарды іс-шараның өтуіне атсалысып, қолөнер бағыты бойынша білген түйгендерін жас буынға үйретті. Табиғат аясында өткен дәрістердің тақырыбы әртүрлі болғанымен мақсаты бір, жас буынның бойына экологиялық мәдениетті қалыптастыра отырып, отан сүйгіштікке, табиғатты қорғауға, қоршаған ортаға деген жанашырлық құндылықтарды арттыруға бағытталған. Барлық нәрсе табиғаттан басталады. Сол табиғаттан басталғанда балдарымыздың ішкі дүниесі, ойлау қабілеттері, өздерінің ойларын жеткізе білуге, табиғатты аялай білуге, тазалықты күтуге осы табиғаттан басталатынын жеткізгім келіп отыр. Бұл жерде біз табиғатта дәл қазір геометрия сабақтары, биология, сурет сабақтары, шахмат үйірмесі және де мынау алдағы келеатқан мереке 9 май мерекесіне байланысты тәрбие сағаттарын өткізгіміз келіп отыр. Және де осы мектепте үйірме жұмыстары жұмыс жасайды, соны толық көрсеткіміз келіп отыр. Би үйірмесі жұмыс жасайды, спорт үйірмелері жұмыс жасайды. Осы тақырыпта қазір балдарымыздың мынау табиғатта қандай дүние бізге беретінін, біз табиғатта қандай дүние ала алатынымыздың бәрін жеткізіп түсіндіру мақсатында. Бұл тек қана қалалық семинар ғазында ғана көрсету емес мақсатымыз. Барлық уақытта осы табиғатпен, табиғаттың төрт мезгілінде де табиғатты пайдалана білу, соның табиғаттың бергенін ала білу, оны күте білуді үйреткім келу мақсатында осындай семинар өткізіп отырмыз. Семинар барысында танымдық сағаттармен қатар психологиялық тренингтер де өткізілді. Сабақтарда сырттай бақылаған өзге білім ошақтарының ұстаздары тың тәсілдерді алдағы уақытта өз тәжірибелерінде қолданатындарын жарыса жеткізді. Бүгінгі іс-шара бөлек, себебі барлық жасалған жұмыстың бары жинақталып, насихатталып көрсетілуде арнайы дайындықпен. Бұған біз өте ризамыз. Мектеп басшысы Мамешова Ұлған Дүйсенбай қызына, ұжымға, осындағы ата-аналарға үлкен ризашылығымызды білдіреміз. Барлығы бізге ұнап жатыр. Баланы өмірге бейімдеп, өнерге баулу, қабілетін танып, қанатын қатайту ата-ананың ғана емес, тұтас мемлекеттің міндеті. Ал мемлекеттің болашағына үлкен үлес қосып, білімді ұрпақты тәрбиелейтін орта ол мектеп. Осы орайда аталмыш білім ошағында үштік одақ, ата-ана, оқушылар және мұғалім арасындағы тығыз байланыс орнағаны көрініп тұр. Оған дәлел бүгінгі өткен шара. Ата-аналар бар білген түйгендерін жас буынға үйретуде. Осы өзіміздің мұрамыз қолөнерменен айналысамын. Мына қазір мына мектепке келіп, мына оқушыларды өзіміздің атамыздан қалған мұраны жалғастырып, соларға үйрету жұмыстарыменен де айналысамын. Және мына өзім Әбілхан Қастеев атындағы колледжде мұғалім болып жұмыс жасаймын. Осы қолөнер бұйымнан, зергерлік бұйымдардан, жаңағы былғары бұйымдардан жұмыстар жасап, оқушыларды үйретіп, шәкірттер дайындаймыз. Мектепте арасында қолөнерге қызығатын оқушылар бар. Олар менен келіп біз жұмыстар жасаймыз, жеке жұмыстар. Жаңағы бұл жердегі мұғалімдерге біз үйретіп, жаңағы қолөнердің жасалу жұмыстарын, зергерлік бұйымдар жасалу жұмыстарын, жаңағы былғарымен жасалу жұмыстарын үйретеміз. Енді оқушылар оны үйреніп, өздері жеке алып кетіп үйреніп жатқан балдар бар. Аталмыш білім ұясында жас экологтар ұйымы осыдан 2 жыл бұрын құрылған екен. Бүгінде 30-дан астам шәкірт сол ұйымға мүше. Олар мемлекет басшысының бастамасымен қолға алынған Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясына өз үлестерін қосуда. Бұл ретте мектеп оқушылары мен мұғалімдер әрқашан қолдау білдіріп, қолғабыс етуде. Гүлнар Асқарқызы, Әли Мәлік, Диана Алиқызы, жаңалықтар.